Маңғыстау облысы, Ұйғыр ауданы, Ақтам ауылы, Ақтам орта мектебінің 7-А сынып оқушысы Құрманбек Жанерке. Жетекші Қыдырбаева Ғазиза. Абай Құнанбайұлы «Ескендір» поэмасынан үзінді. Осы жұрт Ескендірді біле ме екен? Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы ер көңілді, мақтан сүйгіш, қызғаншақ адам екен. Филипп өлді, Ескендір патша болды. Жасы әрең 21-ге толды. Өз жұртын аз көрініп, көршілерге көз алартып қарады оңды-солды. Сұмдықпен әскер жиып қаруланды. Жақын жерге жау болды, тура аттанды. Көп елді күтінбеген қырды жойды, ханды өлтіріп, қаласын тартып алды. Жазасыз жақын жердің бәрін шапты. Дарияның суындай қандар ақты. Шапқан елдің бәрінде бодан қылып, өкіметін қолынан тартып апты. Ескендір елді алмаған хан қоймады. Алған сайын көңілі бір тоймады. Араны барған сайын қатты ашылып, жердің жүзін алуға ой ойлады.